Ақтөбе облысында топан су екі ауылды жермен жексен етті. Ойыл ауданының Қаратал, Екпетал елді мекендерін түгел су басты. Ауыл тұрғындары қарабастарын аман алып шыққан, қазір мыңнан астам адам эвакуациялық бекетті паналап отыр. Өңірдегі ахуал жайлы тілшіміз Бақыт Қазанғапқызы баяндайды. Ойылдың Қаратал және Екпетал ауылын түгел су басқан. 318 баспана судың астында қалды. Мыңнан астам адам көшірілді. 3000 қой, 600-700 ірі қара қырылған. Үйіміз іске аспай қалды, жарамсыз. Бәріміздің үйіміз жарамсыз. Ертең біз барады екенбіз, қайқа тұрамыз. Берсептің бәрі кетті ауылдың. Құлават жеттің деп. Дым не жоқ. Сол суды бір күнде келді ғой, бәрі кірді. Көшенің бәрін алып кетті, мектеп бәрі. Құлайын деп тұр мектеп бәрі. Мен мынандай суды көрмеппін. Оның алдында сағат 6-тан бастап сирена ойнатылып, сигнализациялар беріп, мектептің ішіне жиналдық 29 күні. Содан бір жарымда су кірді ауылға. Елдің бәрі қорқыныш, паника, жылау әйел адамдар. Жылап жүрміз. Сол күні енді мектептің ішіне қондық, мектептің подвалына да су кетіп жатыр. Қабырғалары сөгітіліп жатыр. Таңертең МЧС келіп, аман есен жаңағы моторлы қайықпенен ойылға жеткізілдік. Ойыл халқын эвакуациялаудың өзі бір бөлек әңгіме. Ауылды түгел су басқаннан тікұшақтан басқа көлік жете алмады. Тікұшақтың өзіне қонатын жер болмаған. Ұшқыштар бастарын қатерге тігіп, мыңнан астам адамды эвакуациялады. Арасында 4 күн бойы нар тартпай, трактордың үстінде жиналған шөптің үстінде отырған 7 адам болды. Ойыл ауданында шаруашылық қожалықты адамдарды құтқару тапсырма келді. Сол ауданға бардық, электр проводтар беріжде болды, сол үшін вертолет қона алмады. Біз ауада тұрып, адам 7 адамды алып шықтық. Сол 7 адам Ойыл ауылына эвакуацияланды. Адамдар 4 күн тамақсыз, сусыз, салқында 4 күн отырған. Бұл тұрғындар аудан орталығына жеткізіп, оларға тиісті медициналық көмек көрсетілген. Жалпы тікұшақтың көмегімен қатынас жоқ ауылдарға, аудандарға 19 тонна гуманитарлық көмек жеткізілді. Шығынның көлемін анықтағаннан кейін қазір мынау жобалық сметалық құжаттама дайындайтын мекемелермен келіссөз жүргізіп жатырмыз. Сол келіссөздің негізінде біздер жобалық сметалық құжаттама дайындағаннан кейін үй салу жұмыстарына кірісетін боламыз. Бүгін түнде Сазы және Жіңішке өзені арнасынан тасып жағасындағы тұрғын үйлерге тағы су кетті. Ол жердегі тұрғындар мектептерге эвакуацияланды. Кешеден бері өзі қайтып келіп жатыр. Үйдің бәрі суда тұр бізде. Су кеткен жоқ, қайтпай қалды. 17-те бір кеттік суға. Онда осылай 15 күн суда тұрдық. Мынау екінші рет. Жалпы облыс бойынша 762 үйді су басты, 9 үй қирап қалды. 8749 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Бақыт Қазанғапқызы, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбе облысынан.